16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Лисаковск 1971 жылы кен байытушылар қаласы болып ашылған. Ол Қостанай қаласынан оңтүстік батысқа қарай 110 шақырым жерде орналасқан. Қандастарымыз аз қоныстанғанына қарамастан, Лисаковск шаһарында 20 жылдан бері мешіт бар. Ең әуелі 1996 жылы 4 бөлмелі пәтер мешіт етіп жабдықталып, одан кейін қалада бос қалған тұрмыстық қызмет көрсету үйі құлшылық орнына айналған. Ал қазір қала халқы жаңадан ашылған Зәулім мешітке қол жеткізді. Кешегі қазақ халқы, мұсылман халқының 2% кезінде мешіт ашамыз, халқы мешіт саламыз, бізге мешіт керек деп бастап, мінекей осы 2017 жылы мынау Құрбан айттың алғашқы күні осы мынау сәулетті мешітіміз ашылды. Мешітіміздің сәулеттілігін осы қаламыздағы архитектура мамандары сызып, оның барлығын өз нақышына келтіріп, арнайы осы мешіт құрылысымен айналысатын мердігер компанияны жалдап, мынау Әбдіхайым Саламатұлы деген кісінің туысқандары, ұрпағы осы мешітімізге демеу болып, сонау Алматыдан арнайы сәулетшілер шақыртып, осы мешітіміз салынды. Мешіт мекені. Діни басқармаға Әбдіқайым Қажы мешіті деген атауымен тіркелген құлшылық орнын Лисаковск қаласының батыс жақ бетінен табасыз. Заманауи үлгіде тұрғызылған мешіт қала сәулетіне көрік беріп тұр. Көтеріңкі жерге салынған Алла үйін шаһарға кіреберіс жерінен байқауға болады. Көптен бері күткен, көптен бері жамағатымыз дұға етіп, осы әр Рамазан айында осындай ауызашарда сондай ақсақалдар, бүкіл жамағат, бауырларымыз, ағаларымыз, аталарымыз, әжелеріміз бәрі қол жайып, осы Алладан тіледік. Көп жылдан бері соны тіледік. Осындай бір қалымызға, бір жақсы, қаламызға, өзінің қаламызға сай, сондай сәулеті жақсы, сондай бір мешіт болса деп. Сол тілегіміз, дұғаларымыз қабыл болды. Неке бұрынғы мешітіміз осы үш месте жақын жерде тұр, приспособленный деп ойын здание, сондай мешітте болған. Бірақ әлхамдулиллах қандай болса да мешітіміз болды, осы қала болғасын, шаһар болғасын, осы мешітіміз бар. Енді осылай мінекей үлкейіп, мешітіміз үлкейіп келгенге өте қуаныштымыз. Соған сай енді тілейтін дұғаларымыз осы мешіттің іші сырты жамағатқа толып, бәрімізді имамнан бастап, сол жамағаттар бәрімізді тілек дұғаларымыз осы. Мешіт имамы. Жаңа мешітке жаңа имам көмекшісімен бірге тартылды. Сабыржан имам бұдан бұрында Қостанай облысына қарасты, бірнеше ауданда дін қызметін атқарды. Ол Алматыдағы Нұр Мүбәрәк Ислам университетін бітірген алғашқы түлектердің бірі. Былтыр мінекей, былтыр сентябрьдің бірінде осы мешіт аштық. Имамдарымыз бәрі дін жолында жүріп жатқан кісілер, жақсы әдемі атқарып жатыр. Оның наиб имамы Әкімбек, ол да сол 4-5 ай болды келгеніне, осында жұмыс атқарып жатқанына. Бәріне де мыңда бір рахметімізді айтамыз. Жақсы жігіттер, жас жігіттер, білгенін айтады, білмейтұғынымызды үйретеді деген сияқты, жақсы. Ал енді қазір мынау екі бала келді мынау Жітіқарадан, Сабыржан мен Әкімбек. Бұл екі бала да жақсы бала, жоғары білімді, жұмысқа жақсы, қабілеті жетеді, білімі жетеді. Кісімен сыйлас болға да жақсы балалар. Бұлар мен де қазір жұмыс істеймін, уже қазір жылға жақындық болатыр енді. Сонымен жүріп жатырмын, қарағым, менікі келген адам болса дұғасын оқып беріп, батамды беріп. Мешіт тарихы. Кеңес дәуірінде Лисаковск қаласында мешіт болмады. Тіпті ол заманда бүкіл Қостанай облысы бойынша жалғыз ғана құлшылық орны қалған еді. Тәуелсіздік алған соң 5 жылдан кейін ғана
қала мұсылмандары бір құлшылық үйі қажет екенін сезінген. Мешіттің есепшісі Қымбат Қалиқызы сол тарихтың куәсі. 96-шы мешіт ашылды, 4 бөлме үй болды бізде. Осы 7-ші микрорайонда 48-ші үйде 4 бөлмелі үй берді. 2 бөлмесі намазхана, 1 бөлмесі есепші мен бухгалтерем, 1 бөлмеде имам жатады. Солай 3 жыл тұрды. Сосын қазағымыз ептеп-ептеп Аллаға шүкір көбейе берді. Енді мешітке келетін адамдар саны да көбейді, намазға жығылатын адамдар болды. Сонымен бізге осы арада 7-ші осы қасымызда микрорайонда бір үй босап тұрды, дом бітті деген. Соны бізге бәрімізге қайтадан істеп, осы күмбезін көтеріп, сол әдемлеп тұрып қайтадан мешіт болды. Енді қаламызға осы мешіт керек, енді осы бір намазхана, қаламызға енді осындай әсем қала, сұлу қанаға бір мешіт керек деген сондай ой түзіп, біздің әкімшілікке хат жазып, жамағаттарымыз содан әйтеуір осы жерді беріп салынды. Алла үйін Лисаковск мұсылмандары бірігіп тұрғызды. Тек қандастарымыз ғана емес, мешіт құрылысына өзге ұлт, тіпті өзге дін өкілдері де қол ұшын берген. Қайырымдылық ісіне келгенде мешіт неміс және орыс ұлты кәсіпкерлерінің де назарынан тыс қалмаған. Халық жинады бүкіл осы Лисаковкіде, мен мұсылман деген адамдар келіп өздерін сол үлістерін беріп отырды. Көп көмек берген бізде бұрынғы әкім болған Альберт Павлович Рау деген кісі, сол кісі өте көп көмегін берді. Бір вагон цементін беріп жіберді, ақшалай банкке счетқа салды. Одан кейін ұлы келіп салды, өзі салды, сонымен сол бір 10 миллиондай соларын ақшала сол кісі Альберт Павлович берді. Құрылыс заттары күн өткен сайын қымбаттап жатқан заман еді. Қаражат жетіспеушілігі себепті құрылыс жұмыстары 3 жыл қатарынан тұрып қалды. Мұсылман жұрты аз қалада Алланың үйі бітпей қалды деп естіген алматылық бір кәсіпкер өз қаражатын сарп етіп мешітті толықтай бітіріп берген. Мешітіміздің күмбезінің өзі мынау Ресей қаласынан Челябі елді мекенінен арнайы осы мынау мешіттердің күмбезімен айналысатын Фахрудинов деген ипіміз бар. Сол кісінің арнайы тапсырысымен осы күмбез алынды, 50 жылдық гарантиясымен берілді. Таңдалып алынған жері де өте ерекше. Еліміздің, қаламыздың төрінде, қаламыздың ең биік бөктерінде, мынау сырттан өзге ғимараттан бойы биік боп көрініп тұратындай биік жерге салынды. Және мынау қаламызға жаңағы сыртынан өтетін Ақтөбе Қостанай тас жолының бойынан сол жолдан өткен кісілерге осы жерде мешіт бар екен, осы жерде намаз оқып алуға болады екен деген ниетпенен осындай жолдың бойынан салынды. Мешіт сәулеті. Мешіт ғимараты көп қабатты үйлер аяқталып, жекеменшік жер телімдері басталып кететін алаңқайға орнықты. Ауласы кең, айналасына көгал төселген және өзінің дербес көлік тұрағы бар. Құлшылық үйінің айналасынан басталатын тас тақташалар ауланың бас қақпасына дейін созылып жатыр. Жаяу жол төсеніші Ислам Атға жолысында мүгедек жандардың да мешітке келіп кетуіне ыңғайлы. Енді мешіт өте ұнайды маған. Өте сұп-сұлы мешіт. Мен жақында тұрам, 3-ші микрорайонда. Жұма намазға барып тұрам осы жерге. Маған достарым мұсылмандар көмектеседі. Алла субханалла тағала бізге сондай көмек берді, жаңа мешіт, жамағатымыз бар. Имамның уағыздары өте ұнайды, енді сондай маңызды нәрселерді айтады. Мұсылмандар өте ұнайды, өте тату адамдар. Маған көп көмектеседі, үй жағынан көмектеседі. Учебник керек болса көмектеседі маған. Мен өте қуаныштымын сондай, бізде жамағат өте татулық және бірлік. Жаңа мешіттің ішіне кіріп келген кісі ислам сәулет өнерін жаңа қырынан таниды. Шағын мешіт өзіне лайықты ою өрнектермен безендірілген. Мешіттің төбесіне тірек болып тұрған діңгектер де әсем оюларға боялды. Төрт қабырғасының жоғарғы бөлігіне ұзына бойы Құран Кәрім аяттары жазылған. Аллах
2018-дің сәуір айында келдім өзім. Сабыржан имам келгеннен кейін 2 айдан кейін келдім. Және бұл жерде енді бұрынғы жұмыс істеген жерімізге қарап салыстыратын болсақ, бұл жерде мешіт жағы шағындау және де жамағатты ол жаққа қарағанда шағындау. Бірақ ең басты мақсат, міндетіміз ол жаңағы мешіттің шағындығы, жамағаттың шағындығы емес, ең басты мақсатымыз сол Алла Тағаланың разылығы деп осы жерде көбейіп көркейту үшін, Алла Тағаланың разылығы үшін келдік. Бұл жерге келгенде мынау жамағат жағы, мынау қаланың өзі жаңағы орысша болғандықтан, жаңағы халықтың өзі басым көпшілігі орыстар болғандықтан, мына жерде енді жамағатымыз аз, бірақтан да осы жерде жаңағыдай жамағатымызды көбейтіп, ислам дінін, ислам діні мен жамағатымызды барша момын мұсылмандарды жаңағыдай сусындандыру үшін, оларға жаңағы ислам дінін дұрыстап жаңағы түсіндіру үшін барымыз саламыз, үйренген ілімімізге амал жасап, сондықтан да жаңағы сауат ашу курсы, балаларға ілім үйрету, жаңағы Құранға түсіру, тәжуид, шариғаттарды үйретуге барымыз саламыз. Мешіттегі дәрістер. Мешітке келуші тұрғындардың барлығы да осындағы дін мамандарын ұстаз санайды. Ал имамдар алдарына келген әрбір кісіге мән беріп қарайды. Тек жұма күндері ғана емес, мұнда аптасына бірнеше күн иман сабақтары өтеді. Негізгі бөлмесіне де, астындағы дәрісханаға да орталықтандырылған жылу жүйесі тартылған. Бұрынғы ескі мешітіміз өте салқын болды, қиыншылықтар болды. Ал енді осы мешітке былтырдан бері келдік. Алла жеткеріп, мешітіміз сондай жақсы. Мен келгенде бұл өзі 3 апарас етті, 5 апарас етті, сондай адам ел орыс болды. Сонда айнел 2 үй қазақ болдық. Ал содан кейін жан жақтан келіп, халық ойдан қадан келіп, қазір жаман емеспіз. Қазақ бар, бірақ мешітке жастар жаға ғана келеді. 60-ті үстіне келіп, пенсияға шыққан адамдар келмейді. Мен жамандасам да, жамандамасам да шындықты айтуым керек қой. Турасын айтамын. Сол ылғи жастар жаға келеді. Жұма күні 3-4 болып кетеміз. Ал енді мынаны анда-санда өзіміз мерепияты өзіміз немізде онда қалғосын іші толады. Тұрақты жамағатымыз бар мешітімізде. Өте көп емес енді. Ниетіміз енді сол сұрайтынымыз Алладан жамағатымыз көбейсе екен деп. Мынау Лисаков қаланың тұрғындары қазір қазақ халқы көбейді. Бұрын енді былай енді шын айту керек, қазақ халқы өте аз тұрғын бұл қалада. Совет кеңес кезінде тіпті бір 5-6 жанұя тұрғын енді. Қазіргі заман, қазіргі уақытта енді біздің қазақ халқы көбейіп, енді сол санына қарай сапасы да болып, енді бауырларымыз Алла Тағала хидаят беріп осы неке мынау мешітті осы үшін толтырып, осы мешіттің өмірі жамағатпен. Тек қана осындай зәулім бір сарай салып ұстаса, ол ішінде жамағат болмаса, оның ешқандай берекесі жоқ. Сол мешіттің де ниетінің де көркі толған жамағаты. Қазіргі ресми статистикаға жүгінсек, бүкіл Қостанай облысы бойынша 34 мешіт қана бар. Ал 40 мың халық мекендейтін Лисаковск сынды үлкен қалада бірақ мешіт жұмыс істеп тұр. Әрине, бұл әрбір мұсылманның көкейіне ой салатын жағдай. Шалғайдағы осындай шаһарларымызға Алла үйлері көптеп салынса екен, жанашыр кәсіпкерлеріміздің назарына ілінсе екен деген ойдамыз. Алла бізді жүректері мешітке байланған пенделерінің қатарынан етсін деп тілейміз.